Өзге де жаңалықтар. Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы келісімдерде Қазақстанның мүддесін азуы жоқ шенеуніктер қорғайды. Мәскеуге шапқылайтын шенділерге осындай мінездеме берген мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин нақты екі министрліктің жұмысын сынға алды. Оған серіктестеріміз саналатын мемлекеттермен сауда саттықтағы теңсіздіктер мәселесі себеп. Мәжіліс депутаттарынан кімнің сөз естігенін Алмас Амангелді біледі. Алмас, сонымен одақ аясында экономикамыздың өз еншісінен айырылып қалып жатқан тұсы қайсы? Рахмет, Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы теңсіздіктер туралы ұзақ жырлауға болады. Мәжіліс депутаттары бүгін мемлекеттік стандарттар әзірлеудегі айырмашылыққа тоқталды. Сауда және интеграция министрлігінің мәліметі бойынша соңғы 3 жылда Қазақстан небары 168 стандарт әзірлеген. Ал бұл уақытта теріскейдегі көршілеріміз 3860, Беларусь 725 мемлекеттік стандарт дайындады. Неліктен Қазақстан Ресеймен тіпті Беларусь мемлекетімен салыстырғанда мемлекеттік стандарттарды соншалықты аз әзірлейтін түсіндіріп беріңізші маған. Сұрағыңызға рахмет. Біріншіден айтап еткен жөн, Ресей Федерациясының экономикасы бізге қарағанда үлкенірек, сондықтан олардың стандарттары көбірек болады. Бірақ айтап өткенім керек, осы біз жыл сайын қазір планда отырмыз. 80 астам стандарттау біз әзірлейміз. Стандарттың қандай айыбы бар дейсіз ғой? Бұл құжат отандық өнімнің одақ аумағында еркін сатылуына кедергісін келтіруде. Жыл сайын жаңартылатын талап біздің экспортты тежейді, ал Қазақстанда кәсіпкерлердің мүддесін қорғауы тиіс түрлі министрліктегілер. Көршілеріміз қойған шарттарға бағынып, қол қойғаннан басқа жарытып жұмыс бітірмеген сынайлы. Өз кезегінде біздің тараптар әзірлеген мемлекеттік стандарт саны аз болғандықтан азаматтарымыз тұсынып жатқан өнімдердің қауіпсіздігі жайлы сөз қозғап, артық тексеріс талап ете алмаймыз. Ол үшін еліміздегі бар стандарттау және метрология институты қазақстандық стандарттарды халықаралық аренада итермелеуі керек. Бұл да кенже қалған. Спите. Понимаете? А потом наш бизнес не может никак пройти на внешние рынки. Юқтап отырсыңдар, салдарынан біздің бизнес сыртқы нарыққа шыға алмай отыр. Экономикасы үлкен деген не жауап? Жақсы, экономикасы біздікінен 10 есе үлкен шығар. Бірақ стандарттар әзірлеу бойынша шамамен 30 есе артта қалдық. Нұрлан Нығматулин Еуразиялық одақ аясында біздің мүддеміздің атынан азуы жоқ азаматтар сөйлейтінін сынға алды. Бар билік пен белсенділікті беріп қойған бір ғана мысал кеден қызметі бойынша біріккен алқадағы 10 жұмыс тобының 9-ында Ресей Федерациясының өкілдері жетекшілік етеді. Төрағалықты да соларға бергенбіз. Мәскеу өзі талқылап талда біздің басшылар жарты күнге қол қою үшін ғана барады екен. Бұл менің сөзім емес, мәжіліс төрағасы дәл осылай айтты. Мы интегрированное государство в интеграционных сообществах. Но без кыргенненге инсол интеграционные сообщества. Өзіміздің орымызды, жағдайымызды қарауымыз керек, жасауымыз керек сол жағдайды. Это только такая жесткая профессиональная наступательная позиция может это сделать. А не уступать, Расписывайте налево, подписывайте налево, направо, не дорожите, а потом в таких ситуациях оказываемся. Сынап сыбаса да, мәжіліс бүгін Еуразиялық экономикалық одаққа қатысты бірнеше маңызды келісімді ратификациялады. Оның бірі кеден қызметінің біріккен алқасы туралы шартқа өзгерістер енгізу туралы хаттама болса, екіншісі мемлекет аралық стандарттау жөніндегі құжаттарды тарату туралы келісім. Аталған құжаттар одаққа мүше мемлекеттер арасындағы интеграцияның одан әрі дамуына ықпал етеді деп күтілуде. Судья, мендегі бөлісер ақпарат әзірге осы. Сөз кезегі өздерінде. Рахмет, Алмас. Мінбердегілер енді ұйықтамай осы мәселені ойлануы тиіс деген ойдамыз бізде де.